Түркістан облысында әуежайдың логистикалық әлеуетін де артырып, жүк тасымалын ұлғайту маңызды болып отыр. Өйткені әуе жүк тасымалын ілгерілету экспортты ұлғайтуға сеп болары сөзсіз. Осы мәселелер арнайы жиында талқыланды. Онда Түркістандағы халықаралық әуежайды дамытудың жаңа жобаларын дайындау ұсынылды. Облыс орталығына қатынайтын бағыттарда көбейтіп, туризммен үйлестірудің қажеттілігі айтылды. Әуежайды дамыту табысы мен жолаушылар ағынын арттыруға бағытталған жұмыстар сараланды. Облыс әкімі заманауи әуежайдың мүмкіндігі мен әлеуеті әлі де толық қолданылмай отырғанын айтып, жауапты тұлғаларға тапсырма берді. Мультимодельді логистикалық хаб құруды ұсынды. Өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына оң әсер ететін жоба қаралмақ. Түркістан қаласындағы халықаралық әуежай тәуелсіздік жылдарында жаңадан салынған еліміздегі алғашқы әуе айлағы. Стратегиялық маңызы бар нысан заманауи үлгідегі инновациялық және технологиялық талаптарға сай. Жылына 3 миллион жолаушыға қызмет көрсете алады. У нас же был класс аэродрома Д. Бұған дейін аэродром D-класс бойынша жұмыс істеген, қазірдің өзінде біз E-классқа көшіп отырмыз. Осы бағытта жұмыс істедік, нәтижесінде F-классқа өтеміз. Бұл әуе байланысын мейлінше арттыруға көмек береді, сондай-ақ Мейфрейттер әуе компаниясы тұрақты жұмыс істеп тұр. Ол әр жексенбіде Түркістан жерінде шет елдерден жүк әкеліп, отандық өнімді шетке тасымалдауға септігін тигізіп отыр.